тапқырлық осы айтыстың кілті шығар, жаңбырға Алтайымның жұрты шыдар. Аяқ асты жаңбырда тоқтай қалды, дегендей шабыттарын сілкісін ал. Қара бұлтта жаңбырмен төніп келіп, ел мен жұрт сәт келгенде бір қысылар, енді келіп жаңбырда тарап жатыр. Бұл деген құпиялықтың құлпы шығар, қара бұлтты үйіріп айдап кеткен Қаратай бабамыздың рухы шығар. Нұрсұлтан бауыр бар ма сіздей көкем? Мен қалай өлең жырды тізбей кетем. Қырғыз бенен қазақтар бауыр еді, ара жіпті арадан үзбей кетем. Бір бүйректі болады аптастауға, өкпені кесіп алып үрлейді екен. Адамның ағзасында жалғыз мүше еш дәрігер бауырға тимейді екен. Өйткені адам баласы бауыры жоқ күндерде бір күн өмір сүрмейді екен. Басына іс түспейінше бауырлардың қасиетін қайран жандар білмейді екен. Сондықтан да өзіңді сыйлап өтем демеңіздер, құлаққа ілмейді екен. Бауырлықтың бауыры асып тұрса, жүлденің әмірі жүрекке жүрмейді екен. Ақындар аламанды баштайды ғой, ол тұрған елдерімді растайды ғой. Нұрсұлтан деген мына жақыным бұл, Хазіреттей ағауыз мақтайды ғой. Қырғызтай қалқывыз алтайланса, қазақтай жақындарын таппайды ғой. Қырғызың қайрадан шығып қалды, халқыбыз шапалағын шаппайды ғой. Жаңғырда чыдап тұрды ұшыл қалқым, қарачы батырлығын растайды ғой. Қаңтардың оқиясы болған кесте, қазағым үйлерінде жатпайды ғой. Аскерден оғынан қачпаған жұрт, Алланың жаңғырынан қашпайды ғой. Ақындар қомысқан деп тарталбайтын, мен шықсам мына қалқым айқайлайтын. Хазіреттей бағауыз аман болсын, төгілеттен ешқачан чайпалбайтын. Асылдардың ұрпағысың алтын аға, асылдығың қантибанан байқалбайтын. Асыл домбыра қолыңан алып шықтың, анық антип Нұрсұлтан жар салбайтын. Халқыбыз финалға шыққан кесте, ақындарға қантип мына тамшанбайтын. Наймандың қалқың аман болсын деймін, ақынға қиқу беріп айқайлайтын. Қазақтың салтымықтың емес беле, Қырғызтың жаяу келген ақынында, Қырғызстанға қайра жаяу қайтармайтын. Бұл айтыс қиян кескі жарыс болды, Қырғыз өзбек біздерге табыс болды. Қазақ менен Қырғыздың достығынан дей алмаймыз, арамыз алыс болды. Ирында деген сөзді айтып қалдың, мына сөзім өзіңе дәріс болды. Қырғыздардан мұндайды күтпеп едім, неге сенің ақылың қалыс болды. Қырғыз бенен қазақтың ортасына орыс тілін қосқаның намыс болды. Ортаға шығып бүгін сенім алдың, қолыңа домбырамды берік алдың. Таяқ ұстап келгенге тай мінгіздеп, жүлде сұраудың еппенен ебін алдың. Жамбыл бабам, Сүйінбай бабам Қырғызға барып еді, есіңе енді бүгін сенің алғын, сенім алғын. Ол атамыз Қырғыздарды жеңіп алды, қалың малмен және де келін алдым. Сондықтан да жүлдені сұрап айтпай, Сүйінбайдай сүйкей сап жеңіп алғын. Майлы жілік дәметкен маймақ құлдай, жүргендер бар ел үшін қайрат қылмай.
Бұл жерде Қаратайдай батыр өткен жауларын жайлауында жай жаттырмай, шаңды жорық соғысына қатысыпты, жоңғарларды қуыпты айлап тынбай. Абылай хан сүйсініп ерлігіне шапан жауып мінгізген бәйгаттыңғай. Қалмақ қырған шайқасына қатысқанда атой салып кетіпті жайлап қырмай. Мерген қалмақ оғынан мерт болыпты, улы жебе аптыңған ай жаттырмай. Сол Қаратай бабамның тарихтағы орнын жүргендер бар жай жақтырмай. Мен сондай адамдарға таңғаламын, табанын неге сонша тайғақ қылдай. Мысалы өз ағамыз өзбектерде ешкімге айбар шегіп айбат қылмай, қазақтың жалаң төсін өзбек қылды, архивтерден жинап жүр айғақ тынбай. Баласының мейрамын ана тойлар, батырының мейрамын дала тойлары. Өзбектер жоқтан барды жасап жатыр, болса да жалған ақпар аға тойлары. Ал бізде барыңды жоқ санайтын, аузын неге жаппайды ағатайлары. Тарихтан орынын алып қойған, қазақ үшін қан төккен Қаратайлары. Көрде жатқан батырды көре алмай жүр, елдің ішін бүлдірген алатайлары. Қақарлансам Алтайдың құсындаймын, немесе қыран қонар тұсындаймын. Мен жаңа Өзбекстан ақынымен айтысып ем, қалайша шапқан сайын ысылмаймын. Енді қырғыз ақынмен жолығыппын, мен бейне найзалардың ұшындаймын. Негізі Қытай жақта туған ұлым, Алтайыңның ағиық құсындаймын. Ағайын бір шабыт беріп қойсаңыздар, шапқан сайын мен неге тұшынбаймын. Қытайлармен үйренгем қырылысып, қырғызбенен өзбектен қысылмаймын. Хазірет аға чындап қысылбайсың, қылыч мизи найзанын сен учундайсың. Финалға қырғыз ақын шығып қалса, жүлде бербей сен мені учурбайсың. Жүлдөні жеңіп алғын деп айттың го, басынан Хазірет сен ушундайсың. Қырғыз өзбектен құтылбайым деп айтып кеттің, ой артынан ойлорду сен тұқымдайсың. Қытайда шаруам жоқ Хазіретжан, Қырғызстың Нұрсұлтаннан құтылмайсың. Айтышынан тоқтамасын, келгенде бір туғандай боп қаласың. Бұл жағынан Қытай басып келе жатат, Қытайды қазақтарым ноқталасын. Бұл жағынан орыс қысып келе жатат, аларды Құдай қантип соттамасын. Алтай деген қазағымдың жер емес пе, Қытай менен орыстар оттамасын. Ақындар өлеңдерін айтып тұрған, мен екем қазағыма тартып туған. Қырғыздарың көрген кезде қазақтарым көңілі көл дариядай чалқып тұрған. Бұл жақтан алтын шығат деп айтты го, аны ұғып ақындарың балқып тұрған. Қарачы жүрегінде ыйманы бар, елімдің жүздеріне жарқып тұрған. Алтайдай елім аман болсын дедім, алтындан алтын башың артық тұрған. Сайрабасам тілгесін, қайда болсоң осылай, қазақ менен біргесің. Ақындарың ұшынтеп, ақиқатты сөйлесін, қайран менің қалқыбыз биіктікке үндесін. Қазақ қырғыз араға ортомчулар сүгірбесін, ортобусқан ешқачан жамандарың кірбесін. Буғылы белдің дүйнөсін
Жамандар bizde жүрбөсүн, акындарың ардайым, бийиктикке үндөсүн, жалгыз айтар тилегим. Жамандар бизге күлбөсүн, жаңарган Казакстаным, эй жаркырап өсүп гүлдөсүн. Алалайы, алалайы, алалайы. Ай, кыргызым жанып турган асыл отсың, кейде бирок казакка касыретсиң. Айтыс деген ол сөздің барымтасы, арнау айтып тилекти шашып отсың. Жигитче айтсайык келекеуміз батырлардың мекенін басып отсың. Кыргыздан кутулмайсың деп коясың, несіне артық сөйлеп тасып отсың. Қуып жатқан қырғыз емес қазақ еді, өзің менен айдалаға қашып отсың. Ай, о қырғыз қазақ ежелден жарасымды, қырғызыны ал қазақ ағасымды. Бауырыма айтайын базынамды, демеңдер артық кетіп аласұрды. Көктем келсе қазақ қырғыз таласады, көктем келсе қазақ қырғыз бастайды ғой таластың арнасына таласуды. Керек кезде су жібермей қоясыңдар, кәдімгі бізді алдаған баласынды. Керек емес кезінде су тасытып, соған біздер боламыз сәл ашулы. Айтысқа шыққан кезде бауырым деп алашуды. Бауыр болсан қазаққа айналайын, ұстап тұр аяқтағы тағасынды. Қазақтай бауырыңнан неге аяйсың, Құдай берген тегін жатқан қара суды. Жауабыңды осылай жай беремін, таяқ ұстап келсеңіз тай беремін. Қырғыздың жомарттығын мен білмеймін, мен саған жомарттықпен май беремін. Қара су алдыңдағы шайыңды ішіп отыр, кезегіңді осылай жай беремін. Қара суды қимаған қырғыздарға қаймақ пен балды қосып шай беремін. Ай, айтышып мен сияқтың ей тайын келген, халқыбыз кеуде бізге жалым берген. Су бербейт деп айтпағын қырғыздарың, ақ мөңгің алатоды қарым берген. Том соруп қалбасын деп қазақтарым, тоқтоғыл ең ақырқы даным берген. 32-ден ачарчылық болған кесте, қородоғын ең ақырқы малым берген. Қырғызым жардан беріп жүрөт саға, қайда жүрсө қазақтың қамын көргөн. Чегара мен құчағын қатар açып, шекермен ал тұрғай балым берген. Құда олып қыз алышып, қыз берішіп, қайран қырғыз қалыңды да қалың берген. Қуанышын көрейін деп қазақтардың, Құдайым бергенінен ей барым берген. Айтты хазіретім шерін аласын, айтыштым берер деймін ел бағасын. Атайын қонақ болып келгенден соң, туғандың албай тұрсаң жең жағасын. Екеуіз татулашып айтышалық, алайық қазылардың тең бағасын. Алтайым аман болғын айналайын, мен дағы білген ермін жер бағасын. Турағы көп елдер көп бұл аламда, жумағы жер бетінен ей, сен ғанасың ей.